Қадірмен көрермен, тікелей эфирде жетінің жаңалықтары студияда мен Жамбыл Зинолла алда көретіндеріңіз. Көптен күткен жаңа оқу жылы, ұстаздар мен оқушылар нені ескеруі тиіс, мектептегі сақтық шаралары қандай? Барымташылар жыры. Елдің батыс өңірінде мал ұрлаумен айналысқан топ қолға түсті. Дүлей дауыл, орман өрті және толассыз жауған жаңбыр. Ауа райы әлем жұртшылығын әбігерге салды. Президент жолдауында жүктелген тапсырмалар қазақстандықтарды алаңдатқан өзекті мәселелерді шешуге бағытталған. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев осылай дейді. Оның айтуынша, жолдауда қамтылған мәселенің бәрі заңнамалық өзгерістерді қажет етеді. Осыған байланысты сенат бұл бағытта жүйелі әрі кешенді жұмыс жүргізетінін айтты. Енді палата депутаттары, сарапшылар қауымдастығы, қоғамдық институттар және басқа да мүдделі тараптармен бірлесіп белсенді іс жүргізбек. Саяси бағыттағы негізгі мақсат азаматтардың орталық және жергілікті деңгейдегі шешім қабылдау процестеріне қатысуын қамтамасыз ету. Осы бағытта мемлекет басшысы депутаттық мандаттарды бөлу кезінде ерекше қажеттілігі бар азаматтар үшін арнайы квота қарастыру қажет екенін атап өтті. Жалпы биылғы жолдауды қоғамның алдағы реформалар бойынша сұрақтарына берілген нақты жауап деп қабылдаймыз. Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер арасында электр энергиясын өзара жеткізу әдістемесі анықталады. Бұл туралы бүгін сенат отырысында айтылды. Сенат депутаттары Қырғыз Республикасының Еуразиялық экономикалық одаққа қосылуына байланысты өзгерістер енгізуге бағытталған хаттаманы ратификациялады. Энергетика министрінің орынбасары Қайрат Рахимов одаққа мүше мемлекеттердің электр энергия жүйелерінің тиімді жұмыс істеу мүмкіндігі артатынын айтты. Қырғызстан электр энергиясының 80%-тен астамы су электр станцияларында өндіріледі. Тіршілік нәрі аз болғандықтан ел электр қуатының тапшылығына тап болған. Осы орайда Айырқалпақтағы электр энергиясын жеткізу мәселесі бойынша Қазақстанға жүгінген, өткен жылы еліміз нарықтық төмен бағамен 52 миллион киловатт қуат көзін жеткізген екен. Биыл Қырғызстан Қазақстан ұсынған бағаны қанағаттанбай отыр. Осыған орай тараптар тауар алмасу процесін өзгертуге келісті. Одаққа мүше мемлекеттердің аумағы бойынша Қырғызстан тарапынан электроэнергиясын мемлекет таралық беру өз ара қарым-қатынастарын реттеу шеңберінде хаттама әзірленді. Оның мақсаты Қырғыз Республикасының шартқа қосылуына байланысты одақ елдері арасында электроэнергиясын мемлекет таралық беруді жүзге асыру әдіснамасын айқындау болып табылады. Хаттама жобасы 2017 жылғы 13 қаңтарда Евразиялық экономикалық одақ кеңесінің өкімімен мақұлданды. Сондай ақ бүгін сенат депутаттары Байзақ ауданындағы төтенше жағдайдан зардап шеккендерді қолдау қорына бір күндік жалақыларын аударатынын жеткізді. Бұдан бұлай елде жылдық инфляция 4-6% шегінде болады. Бұл туралы ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев мәлімдеді. Еске салайық, жыл басынан бері нарықтағы азық-түлік өнімдерінің бағасы арық бермей кетті. Картоп, сәбіз өнімдері бірден 2 есе қымбаттады. 8 айдың қорытындысы бойынша инфляция 11,4%-ті көрсетті. Ұлттық банк 2021-2023 жылдарға арналған шаралар жоспарын дайындады. Жолдауда көрсетілген нақты міндет инфляциялық процестерді тежеу деді Ерболат Досаев. Соған сай азық-түлік өнімдерінің қымбаттауына қарсы құрал ретінде ішкі нарықты қажетті тауарлармен барынша қамту ұсынылып отыр. Үкімет пен әкімдер осы іске жауапты болады. Экспорт пен импортты өнімдер көлемі мұқият зерделеніп жеткілікті қор қалыптасады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев еліміздің одан әрі әлеуметтік экономикалық дамудың негізгі басымдықтарын белгілеп берді. Президент белгілеп берген міндеттер мен бастамалар қоғамның сұранысы мен заманауи сын-қатерге негізделген. Олардың іске асырылу экономиканың орнықтылығын және бәсеке қабілеттілігін одан әрі арттырудың халықтың әл-ауқатын арту мен тұрмыс сапасын жақсарудың факторына айналмақ.
Жолдауда үкмет жұмысын нақты бағытта белгіленген, қазіргі даму жағдайларында біз нақты әрі үйлесімді әрекет етіміз қажет. Ең төменгі жалақыны 42.500-ден 60.000 теңгеге дейін көтеру пандемиядан зардап шеккен қазақстандықтардың әлеуметтік ахуалын қалыпқа келтіруге бағытталған ұтымды шешім. Кітапханашы, мұрағатшылардың еңбек ақысын көбейту де осы салада адами капиталдың көтерілуіне оң ықпалын тигізеді. Парламент мәжілісінің депутаты Ерлан Сайыровтың пікірі осындай. Енді халық қалаулылары қоғам белсенділерімен бірлесе отырып, осы бастамаларды заңдық тұрғыдан реттеу қажет. Ал министрлік пен жергілікті атқарушы органдар табыс артқаннан кейін тауар бағасын бақылап инфляцияға жол бермеу керек. Кеше президент нақты тапсырма берді ғой. Инфляцияны бақылап отыру керек. Енді инфляцияны бақылап отыру ол министрліктердің және ең негізгісі мынау әкімдіктердің жұмысы. Өйткені біздегі инфляция ол сезондық инфляция. Күзде және көктемде болады. Сондықтан менің ойымша ең негізгі мәселе мынау азық-түліктің базасын алдын ала жасау керек. Міне, біз қазірдің өзінде осы келесі жылдың көктемінде міне осындай проблема болмас үшін ең бірінші азық-түлік, сонымен бірге еттің базасын қазірден бастап жасап қою керек. Бұны да менің ойымша депутаттар сонымен бірге мынау әкімдер, министрлер бірігіп, қоғаммен бірігіп істеу керек. Қазақстанда баға тұрақтылығына қай мемлекеттік орган жауапты? Бұл көптен бері шешімін таппай жүрген сұрақ. Нарықтағы бағаны реттеуге, мониторинг жүргізуге мемлекеттік мекемелер қауқарсыз. Себебі тиісті механизм жоқ, әрі құзырет шеңбері тар. Бұл мәселе президент жолдауында да көрініс тапты. Үкімет отырысында сауда және интеграция вице-министрі Ержан Қазанбаев таяу арада осы мемлекеттік органға азық-түлік бағасын реттеу құқығы бекітілетінін айтты. Яғни арнай құзыретке ие болады, сосын тиісті функциясына сай өндірушіден тікелей тұтынушыға дейінгі өнім құнына жауапты болып, қымбаттауына жол бермейді. Қоғамның саяси өміріне ерекше қажеттілігі бар адамдарды араласу керек, олар үшін арнайы квота бөлінуі тиіс. Президент өз жолдауында осындай ұсыныс көтерді. Бұл инклюзивті қоғам құру бағытындағы бастама. Ұлттық қоғамдық кеңес мүшесі Марат Башимов осындай пікірде. Оның айтуынша, бұған дейін депутаттар құрамының 30% әйелдер мен жастар болуы тиіс деген ереже болғанымен іс жүзінде квота сақталған жоқ. Сондықтан бұл норманы заң жүзінде бекіту және квота бөлінетін тізімді кеңейту азаматтық қоғам қалыптастыруға септігін тигізеді. Мүмкіншілік жоқ азаматтарға, одарға өте көңіл бөлу керек. Біз білеміз қазір одарға мемлекет жағдайда жасап жатыр, кіреберісте бұландай көріп тұрмыз ғой, бірақ ол жетістік емес. Өйткені біз одарда саяси, осындай саяси бір жағынан да, құқық жағынан да заң шығару керекпіз. Бәр жерде одарға көңіл бөліп, көмектесіп, осы саясат па, не болсын, біз сайлау болсын, бәр жерде де квота арқылы одарға біз жол беру керекпіз. Сол ең маңызды президенттің жолдауында. Ол да адамның құқықтары, өйткені халықаралық ұйымда, біріккен ұлттар ұйымдарында осындай кісілерге өте көңіл бөліп, бір мемлекеттерде даму мемлекеттерде біз де сол жолмен кетіп бара жатырмыз. Ұлттық геология қызметі бірыңғай терезе қағидаты бойынша жұмыс істейді. Мемлекет басшысы құруды міндеттеген жаңа мекеме инвесторға Қазақстанның жер қойнауы жайында тың ақпарат береді. Қазба байлыққа толы аумақтар үш өлшемді модельде көрсетіледі. Геология министрі Мағзұм Мырзағалиев алдағы уақытта бұл салаға көбірек ғалымдар тартылатынын айтты. Еске салайық, президент ұлттық геология қызметін ведомствоға бағынышты ұйым ретінде ашу тапсырған еді. Жолдауда отандық кәсіпорындар шикізат тапшылығына тап болып, кей тауарларды сырттан тасымалдауға мәжбүр болып отырған айтылды. Бұл мекеме салада монополист болмау керек, тек кәсіпорындарға сервисті қызмет көрсетіп отырады. Жаңа мекеме қазақстандық инвесторларға бүкпесіз мәлімет ұсынып, шикізатты арзан бағада сатуы тиіс. Қаржы министрі шағын бизнесті тексеруге 3 жылдық мораторийді алып тастауды ұсынды. Ерлан Жамаубаевтың айтуынша, былтыр енгізілген бұл тыйым кассалық тәртіпті төмендетті. Есесіне жосықсыз кәсіпкерлер бұл бастаманы салықтан жазасы жалтару мүмкіндігі ретінде қабылдаған. Егер мораторийден бас тартсақ, мемлекеттік бюджет кірісі ұлғаяды, деп сенеді министр.
Халықаралық зияткерлік олимпиадада жеңімпаз болған мектеп оқушыларына берілетін сыйақы көлемі артады. Бұл туралы білім және ғылым министрі айтты. Енді жеңімпазға берілетін премия мөлшері 4 миллион 375 500 теңге болады. Екінші орынға 2 миллион 917 000 теңге қарастырылған. Ал білім сайысында үшінші орын алған оқушыға 1 миллион 458 500 теңге беріледі. Күні кеше мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына арнаған жолдауында білім саласына ерекше тоқталған болатын. Президент отандық IT секторды дамытудың маңызды екенін айтты. Елімізге жас, білімді, әрі ынталы мамандар керек. Цифрландыру жөніндегі ұлттық жобаның аясында кемінде 100 000 жоғары білікті IT маман даярлауға жеткізді президент. Квази мемлекеттік сектордағы бірінші басшылардың жауапкершілігі күшейеді. Енді олар компанияның әр шығыны мен даму жоспарын орындамаған үшін жауапқа тартылады. Бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Сондай-ақ министрлік жекешелендіру бойынша кешенді жоспардың іске асуын қатаң бақылауда ұстайды. Оған сәйкес биыл нысандардың 50%, келер жылы 23-24 жылдары 10% сатылуы тиіс. Ал әкімдіктер мен ұлттық басқарушы холдингтердің қызметін бағалауда дәл осы жекешелендіру жоспарын қаншалықты орындағаны ескерілді. Айта кетейік, президент жолдауда квази мемлекеттік сектордың тиімділігін арттырып, шығынға батып жатқан компаниялардың бірінші басшыларына шара қолдануды тапсырған болатын. Қазақстанға америкалық Pfizer екпесін жеткізу келісім шартына әлі қол қойылған жоқ, бұл мәселе алдағы уақытта шешіледі. Бүгін денсаулық сақтау министрі Алексей Цой осылай деді. Оның айтуынша вакцинаны елге әкелуі тасымалдау жайы қарастырылып жатыр. Келісім шартқа қол қойылса, екпені елге жеткізу кестесі құрылады. Бастапқы жоспар бойынша бұл препарат қазан айында қазақстандықтарға салына бастауы тиіс еді. Оның өзінде тек 12 жастан асқан балалар мен жүкті әйелдерге егіледі деп жоспарланған. Қазір қазақстандықтарға дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымында тіркелген CoronaVac, VeroCell сондай-ақ Ресейдің Sputnik мен отандық CasVac екпесі салынып жатыр. Елімізде балалар арасында COVID жұқтыру дерегі 5 есе көбейді. Вирустың мутацияға ұшыраған түрлерінен келер қауіп те артты. Инфекциялық дәрігер Динагүл Байышева осылай дейді. Әсіресе дельта штамы балаларға тез жұғатын көрінеді. Еске салайық, бүгінгі дейін республика бойынша 55 мыңнан астам бала ауырған. Коронавирус жұқтырған балалардың 85% ауруды жеңіл түрде өткізеді. Маманның айтуынша, бұл індет тек онкологиялық дертке шалдыққан және иммун тапшылығы бар балаларда ауырлау болады. Біріншіден, бала ауырса, ата-ана қорқыныш сезімге тап болмау керек. Коронавирусты жеңіл түрде ауырғанның өзінде 4 аптадан кейін мультисистемді воспалительный синдром дейміз, не болмаса COVID ұқсас ауру дейміз, сонда бір ауыр түрде баланың иммунологиялық жүйесімен байланысты бір аурудың ауыр түрде өтінетін ағымы бар. Соны есімізде болу керек. Еліміздің барлық мектептерінде оқушылар дәстүрлі форматта оқуға кірісті, бірақ ұстаздар мен олардың шәкірттері сақтық талаптарын орындауы тиіс. Олар қаншалықты сақталып жатыр? Шектеулер күшіне енді ме? Әріптесім Гүлзен Аққызы білім ошақтарындағы ахуалды байқап қайтты. Елордалық ұстаз Датбек Шахидулла оқушылардың дәстүрлі оқу форматына орауын мерекемен пара-пар дейді. Жылдан аса уақыт офлайн сабақ беріп келген мұғалім бұл күнді асыға күткенін айтады. Әрине, індет ушығып тұрған уақытта қауіпсіздік шараларын сақтау керектігінде естен шығармайды. Негізінен шын мәніне келетін болсақ, ол дәстүрлі оқыту әлдеқайда жақсы, тиімдірек. Неге десеңіз, өйткені көз алдыңызда барлық оқушылар отырады. Яғни ол кезде оқушының сол күндік көңіл күйін, жағдайын, ол сабаққа деген құлшынысын көре аласыз. Ең бастысы сабаққа толыққанды 100% қатыстыра аласыз. Індет өршіп тұрған сәтте мектепке кіру тәртібі де өзгерді. Енді ұстаздар ашық қосымшасынан мәртебесін көрсетіп қана оқу ордасының табалдырығынан аттай алады. Осылайша вакцина салдырған дәлелдеуі керек. Ал ата-ана ауладан әрі аспайды. Мектепке оқушының өзі кіреді. Оның өзінде дене қызуын өлшетіп тексеруден өтеді. Ал егер температурасы көтерілсе, дереу оқшауланады. Биыл міне жаңа оқу жылын дәстүрлі форматта бастап жатырмыз. Санитарлық норманы сақтау үшін арнайы нұсқаулықтар келді. Негізінде ата-аналардың өзі де
қауіптенеді, жаңа балаларымыз ауырып қалмаса екен деп, тіпті сынып жетекшілеріне хабарлап айтып отыр, қадағалаңыз, менің балам маскасын шешіппесін сабақ бойында деп. Я, бір жылдан аса мектеп партасына отырмаған балалар қазір бейімдеу кезеңінен өтіп жатқандай. Ұстаздармен қауышып, сабаққа барлығының ынтамен кіріскенін байқауға болады. Дегенмен сынып жетекшісі коронавируспен ауырып қалса, онда сол оқушылар карантинге кетеді. Сабақты онлайн форматта жалғастырады. Ал вирусты оқушы жұқтырса, онда өзі ғана оқшауланады. Ал сыныптастары оқуын жалғастыра береді. Гүлзия Нақыпқызы, Асхат Қарақойшиев, Хабар 24. Алматылық ата-аналар ұл-қызының мектепке барғанына қуанғанымен олардың қауіпсіздігіне алаңдаулы. Қаладағы 120 білім ошағының айналасындағы көшелерде жасанды жол кедергілері жоқ. Айта кетейік, жыл басынан бері мұнда балалардың қатысуымен 492 жол көлік оқиғасы тіркелді. Биыл Алматыда 30 мыңнан астам бүлдіршін алғаш рет мектеп табалдырығын аттады. Оқушылар үшін бірінші тақырыптық тәрбие сағатының жол ережелеріне арналуы бекер емес. Себебі мегаполисте көлік көп. Оқушылар да көптен бері онлайн оқығандықтан жол жүру тәртібін пысықтағаны жөн дейді мамандар. Білім күні мектептердегі қауіпсіздік құрылғылары да толықтай тексерілді. Қазан оқиғасынан кейін өздеріңіз білесіздер, қайғылы оқиғадан кейін ЕМВД-ның және әкімшіліктің тапсырмасы бойынша тез арада бізде білім басқармасы мен тез арада комиссия құрылып, бүкіл қала бойынша мектептер, 200 мектепте түгел тексеріп шықтық. Түгел қазіргі таңда бүкіл мектеп бейне бақылаумен қамтамасыздырған. Қазіргі таңда 187 мектеп біздің орталық бақылау центр оперативтерге қосылған. Түгел Құдай оның бетін ары қылсын, бірақ мектептерде төтенше жағдай бола қалса, жедел басқару орталығына дабыл түседі. Құзырлы органдар дереу мектептің бейне бақылау камераларына қосылып, жағдайды бақылап, тез арада әрекет ете алады. Мектепте дабыл батырмасы жұмыс істеп тұр. Бізде 40 бейне бақылау камерасы орнатылған. Оның 15-і мектептің ішінде, 25-і сыртында. Балалардың қауіпсіздігі жан-жақты қамтамасыз етілген. Дегенмен ата-аналар оқушылардың жолдағы қауіпсіздігіне алаңдаулы. Қалалық полиция департаментінің мәліметінше жыл басынан бері балалардың қатысуымен 492 жол көлік оқиғасы тіркелген. Ал 120 мектептің айналасындағы көшелерде жасанды жол кедергісі жоқ. Жаяу жүргіншілер жолағын елемейтін көлік жүргізушілер де бар. Сондықтан жылдамдықта еріксіз тежететін кедергі қойылса дейді ата-аналар. Мына жерде бұрын жасанды жол кедергісі бар еді. Жолға жөндеу жұмыстарын жүргізген соң қайтадан орнатпады. Жол қиылысына бағдаршам орнату керек деп ойлаймын. Төмен жақта бар, бірақ тағы орнату керек. Балаларын мектепке көлікпен әкелетіндер бар, қозғалыс көп. Балалар жолды кесіп өтеді. Бұл өте қауіпті. Полиция департаменті назар аударылуға тиісті мектептердің тізімін мекенжайын аудандық әкімдіктерге жолдаған. Жақын уақытта шара қолданылуы тиіс дейді мамандар. Айта кетейік, Алматыда 22 тамыздан 23 қыркүйекке дейін балалар айлығы өтуде. Бір ай бойы қаладағы көше қиылыстарын полиция қызметкерлері бақылайды. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматы. Қостанай облысында жаңадан 2 қазақ мектебі пайдалануға берілді. Соның бірі Қарасу ауданында ашылды. 320 орынға шақталған оқу ордасында сапалы білім алуға бар жағдай қарастырылған. Оқушылар үшін барлық құрал жабдық соңғы үлгіде жасалған. Қазақ мектебі бір жылдың ішінде бой көтерді. Оның құрылысына 1 миллиард 200 миллион теңге жұмсалды. Білім ордасында озық құрал жабдықтың бәрі бар. Инклюзивті білім беруге де жағдай жасалған. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығының қарсаңында талай жыл армандаған жаңа ғимаратқа көшіп отырмыз. Осы ғимаратта құрметті оқушылар, сіздерді тамаша пәндік кабинеттер, бай кітапхана, ұядай жылы сыныптар күтіп отыр. 15 бүлдіршін әліппен аталмыш мектепте оқиды. Кішкентай шәкірттердің алғашқы ұстазы Гүлнұр Болатбаева жаңа білім ордасы барша қарасулықтар үшін ерекше сый болғанын айтады. Сыныбымда 15 оқушы бар. Былтырғы бірінші сыныпқа қарағанда биыл 2 есеге көп. Биылғы бірінші сыныппен жалпы алғанда 4-ші түлегім болады. Қарасудан бөлек Бейімбет Майлин ауданында да қазақ мектебі бой көтерді. Оларды бала санымен толтыруда еш қиындық туындамаған. Соңғы жылдары жаңа мектептердің құрылыстары қарқынды жүргізілуде. Мысалға, биылғы жыл тек Қостанай қаласында сыйымдылығы 900 орыннан асатын 2 мектептің құрылысы жүргізіліп жатыр. Қарабалық ауданының орталығында осындай 320 орынға арналған мектептің құрылысы жүргізіліп жатыр. Жалпы айтсақ, алдағы 2-3 жылда біз 8 мың оқушыға арналған 13 мектепті тапсырамыз.
Жалпы облыста 3 ауысымды және апат жағдайдағы білім ұялардың мәселесі толық шешімін тапты. Оларды жаңғыртуға биыл 6 миллиард теңге бөлінді. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Елімізде онлайн халық санағына өткен тәуліктен бері 32 мыңнан астам адам қатысты. Науқан 1-ші қыркүйекте басталды. Енді қазан айының 15-сіне дейін жалғасады. Бұған жауапты мамандар онлайн санақ аяқталған соң дәстүрлі форматқа көшеді, яғни үйді аралайды. Sanak.gov.kz электронды жүйесіндегі сауалнамада 50-ге тарта сұрақ бар. Олардың ішінде туған жері, отбасылық жағдайы, мекен-жайы, тұрып жатқан баспананың аумағы сынды деректер сұралады. Жалпы сауалнама халықаралық тәжірибеге сай әзірленген. Биыл Қазақстаннан бөлек әлемнің 61 мемлекетінде халық санағы өтеді. Солардың басым бөлігі шараны онлайн түрде жүргізеді. Санақ парақтары бұл кеше ғана әзірленген сауалдар емес. Бұл сауалдарды sanak.gov.kz сайты мысалы өткен жылдан бері мысалы қол жетімді болып десек, оның ішіне барлық актуалды мәліметтер енгізілген. Оның ішіне санақ парақтары да бар. Санақ парақтары сол кезде қол жетімді болған, кез келген азамат сол санақ басталмай тұрып, сол санақ парақтарын жүктей отырып, сол сұрақтармен танысуына мүмкіндігі болды. Және бұл сауалдардың барлығы біздің мемлекеттік мүдделі мемлекеттік органдармен келісілген. Сонымен қатар бұл сауалдарды тек қана біздің мемлекеттік органдар емес, сонымен қатар халықаралық ұйымдар да ұсыныс енгізеді, осындай сауалдарды қарастырған жөн болады дегендей. Қадірменді көрермен, дәл қазір аздаған жарнама, бірге көрейік, сәлден соң жалғастырамыз. Жалғастырамыз. Ауғанстандағы Панджшер провинциясы үшін шайқасып жатқан ұлттық қарсылық күштері 4 күннің ішінде Талибан қозғалысының 350 өкілін жойғанын хабарлады. Талибтердің 300-ге жуығы жараланып, тағы 35-і қамауға алынған. Айта кетейік, Панджшер Ауғанстандағы талибтердің бақылауына өтпеген жалғыз провинция, сондықтан Талибан қозғалысының өкілдері өңірді қоршауға алған. Бұған дейін олар аймақ жетекшілерімен өз еркімен берілу туралы келіссөздер жүргізіпті, алайда олар еш нәтиже бермеген. Еуроодақ өкілдері Талибан қозғалысын Ауғанстанның ресми билігі ретінде мойындауға асықпайтынын жеткізді. Тараптар арасындағы байланыс тек нақты шарттар орындалған жағдайда ғана орнайды. Мәселен, талибтер адам құқықтарын сақтап, гуманитарлық көмектің көрсетілуіне кедергі келтірмеулері керек. Елден кетемін деген ауған азаматтары болса, олардың жолы бөгілмеуі қажет. Сондай-ақ, мемлекет лаңкестердің ордасына айналмауы тиіс. Жалпы Еуроодақ өкілдері Ауғанстанда қазіргі жағдайды ескере отырып, 2015 жылғы көші-қон дағдарысы қайталануы мүмкін деген болжам айтады. We need to engage with the Taliban. Біз талибтермен бірге жұмыс істеуіміз керек. Біз тетіктерді қолдана отырып, оларға әсер етуіміз керек. Десе де, талибтерді Ауғанстанның ресми билігі ретінде мойындауға асықпаймыз. Біз кейінгі 20 жылда мемлекет пен батыс елдерінің арасындағы қарым-қатынасты саралап, қандай қателіктер кеткенін түсінуіміз қажет. Ауа райы әлем жұртшылығын әбігерге салды. Испания мен Ақштың кей аумағын су басса, Ресейде орман өрті өршіп, елді мекендерге қауіп төндіре бастады. Тілсіз жаумен құтқарушылар қалай арпалысып жатыр, Шартарап айдарында толығырақ тоқталамыз. Испанияның шығысында алапат сел жүрді. Жағдай әсіресе Тарагона мен Кастильон провинцияларындағы. Тосыннан келген табиғат апаты жолындағының бәрін жайпап көліктер мен ғимараттарды тасталқан етті. Кей аудандарда тіпті темір жол бөлініп, пойыз қозғалысы тоқтады. Абырой болғанда әзірге тілсіз жаудан опат болғандар жайлы ақпар жоқ. Бірақ 10 мыңнан аса адам электр қуатынсыз қалған. Мамандардың айтуынша аймақта 1 шаршы метр жерге 215 литр жауын түскен. Қазір мамандар табиғат апатының салдарын жоюға тырысып жатыр.
Ал АКШ әлі де Ида дауылының зардабын тартып жатыр. Бірнеше күннен бері толассыз соққан дүлей дауылдан 8 адам көз жұмды. Луизиана және Миссисипи штаттарында 1 миллионнан астам үй мен мекеме жарықсыз қалған. Апаттан есеңгіреген тұрғындар енді биліктің көмегін күтіп отыр. Need is the access. Тұрғындарға тамақ, су және басқа да заттарды жеткізу қамында жүрміз. Бүгін толық қамтамасыз етеміз. Халыққа аса қажетті тағы бір зат жанармай. Қазір тиісті мекемелермен сөйлесіп жатырмыз. Өз кезегінде Нью-Йорк штатында төтенше жағдай жариялан. Себебі толассыз жауған жаңбырдан аймақты су басты. Тереңдегі тізеден келеді. Соның салдарынан қаладағы метро станциялар жұмысын тоқтатты. Әуе рейстері де кейінге шегерілді. Көршілес Нью-Джерси штатындағы жағдай осыған ұқсас. Көшелер суға толып, жүздеген үйге зақым келген. Бір адамның опат болғаны да белгілі болды. Қазір коммуналдық қызмет мамандары күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Ал билік өкілдері тұрғындарды сыртқа шықпауға шақырды. Калифорнияның солтүстігіндегі Таха көлі маңайындағы орман өрті әлі де құтқарушыларға дес бермей тұр. Бүгінге дейін 10 мыңдаған алқапты тып-типыл еткен. Өкініштісі, екі аптадан астам уақыт бұрын басталған өртті сөндіру әзірге мүмкін болмай тұр. Биліктің мәліметінше осы уақытқа дейін қызыл жалын 700-ден астам нысанды қиратқан. Тағы 33 мың ғимаратқа қауіп төндіріп тұр. Осыған байланысты АқШ-тың орман қызметі 31 тамыз бен 17 қыркүйек аралығында Калифорнияның барлық ұлттық орманы жабылатынын жариялады. Көршілес Ресейде де қазір орман өрті өршіп тұр. Әсіресе Свердловск облысындағы жағдай күрделі. Қызыл жалын 7,5 мыңнан астам гектар жерге жайылған. Тілсіз жауды сөндіру үшін аймаққа 600-ден астам маман мен 200-ге жуық техника жұмылдырылған. Жалпы дүниежүзілік метеорологиялық ұйым келтірген мәліметке сәйкес, соңғы 50 жылда әлемде табиғат апаттары 5 есе жиілей түскен. Соның салдарынан 2 миллионнан аса адам опат болыпты. Ал келген материалдық шығын көлемі 7 есеге артқан. Бұл климаттың өзгеруімен тікелей байланысты, дейді сарапшылар. Ақтөбеде кәсіпкерлікті дамыту қорының ғимаратында болған оқыс оқиғадан зардап шеккен әйел адам көз жұмды. Ол сол қорда қызмет еткен. Дәрігерлер үйіндінің астында қалған азаматшаның өмірін сақтап қалуға қанша тырысса да, алған жарақаты өте ауыр болған. Ортасына түскен шатырдың астынан құтқарушылар барлығы 5 адамды алып шықты. Жарақат алған екеуін бірден ауруханаға жеткізген. Төтенше жағдайлар департаменті өкілдерінің айтуынша, оқиға орнында жарылыс немесе өрттің ізі жоқ. Апат алаңы 200 шаршы метр. Алдын ала болжам бойынша жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан ғимараттың шатыры құрылыс материалдарының салмағын көтере алмаған. Аталған дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі таңда біз осы іс материал бойынша құжаттарды Ақтөбе қаласына Астана ауданының 1-ші қалалық полиция бөлімі жолладық. Ары қарай құзырлы орган себептермен шығын анықтайтын болады. Батыс Қазақстан облысында мал ұрлығымен айналысқан топ қолға түсті. Олар 11 адамға 3 миллион теңгеден астам қаражат көлемінде залал келтірген. Жергілікті полицияның мәліметінше Теректі ауданының 17, 18 және 22 жастағы тұрғындары осы жылдың мамыр айынан бері өзара келісіп, бөтеннің малын ұрлығымен айналысыпты. Күдіктілердің мал ұрлығына қатысты 11 фактіге қатысы бар анықталып отыр. Қазіргі таңда 188-де 1-ші бап бойынша қылмыстық іс бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Полиция департаменті азаматтарды өздерінің малын қараусыз қалдырмауды сұрайды. Бұл жерде олар жеңіл олжа болуы мүмкін. Ақтөбеде жарылғыш зат орнатылған деген хабарлама 6-1 мектептің жұмысына кедергі болды. Жарылғыш жөніндегі ескерту бүгін тағы да білім орталарының поштасына жеткен. Тәртіп сақшылары 3,5 мыңға жуық оқушы мен ұстазды дереу қауіпсіз жерге шығарды. Саперлер нысандарды тінтіп өткенімен ешқандай бомба табылған жоқ. Еске салайық, дәл осындай хабарлама кеше 1-ші сынып оқушыларына арналған алғашқы қоңырау салтанатының шырқын бұзған еді. Облыстық білім басқармасының басшысы Жолдас Батырханның айтуынша, мектептер қазір қалыпты қызметіне кірісті. Оқу процесін 1 сағатқа тоқтатуға тағы да мәжбүр болдық. 1 сағат көлемінде полиция департаменті тексеріп, барлық ғимараттарды бұл ақпараттың да жалған екенін анықтады. Ең бірінші баланың қауіпсіздігі бұл арада. Біз бұндай хат түскен жағдайда амалсыздан біз оқу процесін тоқтата беретін боламыз. Дегенмен бір құзырлы органдар жалған хабарлама таратып отқан адамды анықтап, тиісті жазасын жақын күндері береді деп ойлаймыз.
Батыс Қазақстан облысында тамыз айында қатерлі індетке шалдыққандар саны 39%-ке төмендеген, алайда арқаны кеңге салуға әлі ерте дейді дәрігерлер. Тек осы айда 29 бала мен 62 медицина маманы коронавирус инфекциясын жұқтырған. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы берген мәліметке сәйкес, індетті қоғамдық көлікте жұқтырғандар саны өсіп барады. Автобусқа мінген жолаушылар арасында до сих пор население занимается самолечением. Тұрғындар арасында өз бетімен емделетіндер көп. Кейбір жекелеген мамандар науқастарға былтырғы хаттама бойынша ем тағайындаған, ал стационарларда сырқатты коронавирус инфекциясынан емдеу хаттамасына сай келетін дәрі-дәрмек жеткілікті. Жансақтау бөлімшелері заманауи қондырғылармен жабдықталған. Шығыс Қазақстанда 300 мың тұрғын медициналық сақтандыруға ілікпей қалды. Осылайша өнеркәсіпті өлкенің үштен бір бөлігі кәсіби көмек игілігінен қағылып отыр. Ал аймақтағы зауыттар мен фабрикаларда еңбекті қорғау талаптарын бұзу жағдайлары жиі тіркеледі. Тек биыл мұндай 7 мың дерек анықталды, яғни жұмыс орнында түрлі жарақат алып көмекке мұқтаж болғандар жетерлік деген сөз. Алайда олар бірнеше тегін медициналық қызметтерден құр қалады. Жұмысшылардың сақтандырусыз қалуы жұмыс берушілердің қаржылық салғырттығынан туындап отыр, дейді мамандар. Мәселен, облыста 3700 кәсіпорын әлеуметтік төлемді уақытылы аудармаған. Берешек сома 22 миллион теңгеден асып жығылды. Кәсіпкерлер қоластындағы қызметкері еңбек демалысына кеткен кезде әлеуметтік медициналық сақтандыру жарнасын кешіктіріп отырған. Не становится не застрахованным. Потом еңбек демалысы кезінде бұл төлемді жасауда жүйесіздік байқалып отыр. Салдарынан жұмысшылар тек медициналық мекемеге жүгінген кезде ғана сақтандыру жоқ екенін біліп, сан соғады. Дегенмен біз енді өз тарапымыздан қажетті көмек көрсетіп, уақытша сақтандыру мәртебесін берудеміз. Әрі қарай емделуші мәселені өзінің есеп бөлімімен шешуі керек. Алматыда түрлі патологиясы бар шала туған нәрестелердің саны өсті. Соңғы 6 айда мегаполисте салмағы өте төмен 2500 шақалақ дүниеге келген. Ерекше күтімді қажет ететін мұндай сәбилер үшін қалада 2 катамнез бөлмесі жұмыс істеп тұр. Тағы бірі жуырда ашылды. Онда неонатолог мамандар балалардың қалыпты өсуі мен дамуына кедергі келтіретін түрлі ауруларды емдейді. Жаңа туған нәрестелерді қабылдау кезінде мұнда бірден бірнеше маман кеңес береді. Невропатолог, гематолог, педиатр дәрігерлер сәбиді жан жақты қарайды. Айта кетейік, катамнез кабинеттерінде балаға 3 жасқа дейін кешенді емдік сауықтыру шаралары жүргізіледі. Білікті неонатолог маманға қаралу үшін жергілікті емханадан жолдама болса жеткілікті. Это реабилитация. Катамнез. Катамнез бұл шала туған балаларды оңалту, бағып күту, бақылау. Мақсатымыз мерзімінен ерте туған балалардың қалыпты дамып жетілуіне бағдар беру, яғни өмір сапасын жақсарту. Оларға тек дәрі-дәрмектің көмегімен емес, ерекше күтімнің, қосымша шаралардың көмегімен дамуына мүмкіндік жасау. Бұған массаж, суда жүзу, жарықпен емдеу, ароматерапия жатады. Президент жолдауындағы барлық бағытты жүзеге асыру үшін 7 қыркүйекке дейін жалпыұлттық жоспар әзірленіп, мемлекет басшысына бекітуге енгізіледі. Аталған жоспар экономиканың тұрақтылығы мен бәсекеге қабілеттілігін қамтамасыз етеді, азаматтардың әл-ауқатын жақсартып, денсаулық сақтау жүйесі мен білім беру сапасының тиімділігін арттырады және аймақтық саясатты жетілдіреді. Мұны мемлекет басшысының қабылдауында болған премьер-министр айтты. Асқар Мамин елдегі санитарлық эпидемиологиялық ахуалдың жақсарып келе жатқанын мәлімдеді. Оның айтуынша соңғы 2 аптаның ішінде вирустың таралу индексі бірден асқан жоқ. Бүгінгі көрсеткіш 0,87 болып тұр. Жұқпалы аурулар және жансақтау бөлімдеріндегі науқастар саны 40%-ке азайған. Қазір 6 миллион 700 мың адам вакцинаның бірінші компонентін қабылдаса, 5,5 миллион азамат екпені толық алған. Кездесу соңында президент премьер-министрге жолдауды толық жүзеге асыруға бағытталған бірқатар нақты тапсырма берді. Мемлекет басшысы еліміздегі әлеуметтік экономикалық жағдайды түбегейлі жақсарту үшін үкімет пен аймақ әкімдерінің үйлесімді әрі тиімді жұмысы аса маңызды екенін атап өтті.
Елімізде ашық саясат сарапшылық клубы құрылды. Еуразиялық интеграция институты ұсынған жаңа жоба саясаттанушылар мен әлеуметтанушыларға қоғамдық мәселелерді еркін форматта талқылауға мүмкіндік береді. Дискуссиялық алаңның бүгінгі тақырыбына мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына арнаған кешегі жолдау арқау болды. Қатысушылар президент айтқан түйткілдерді оңтайлы шешу жолдарының артықшылықтары мен кемшіліктеріне тоқталды. Отличие вот этого послания нового от предыдущих. Бұл жолы мемлекеттік басқару жүйесіндегі басты мәселелерге мән берілді. Басқа саладағы жетістіктерді тізбектеп айтудың жөні болмады. Алдыңғы жолдаулардан басты айырмашылығы осы. Бірқатар бастама мен тапсырмалар қайта қойылды. Кей тұста қарама қайшылықтың шеті көрінді деу мүмкін көпшілік. Бірақ мұндай сыни пікірдің болуы да заңдылық. Қордаланып қалған өзекті проблемаларды тағы бір мәрте еске салғанның артықшылығы жоқ деп ойлаймын. Алматыда тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамытудың мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы аясында 135 көп қабатты үйде 300-ден астам лифт жаңартылды. Бұл жұмысқа жергілікті бюджеттен 2,5 миллиард теңге бөлінген. Бір лифтті ауыстыру үшін шамамен 10 миллион теңге қажет. Бұл соманы тұрғындар 15 жылдың ішінде қайтаруы керек. Осыңға дейін биылға жоспарланған жұмыстың 90% аяқталды. Қаланың тұрғын үй қорында 5600-ден астам лифт болса, соның әлі 400-ге жуығы жаңартуды талап етеді. Бұл бағыттағы жұмыс келесі жылда жалғасады. Мамандардың пікірінше, тұрғын үйдегі лифтлер 25 жылдан кейін ауыстырылып тұруы қажет. Осы 334 лифттің 304-і қазіргі кезде ауыстырылды. 30 қалды, 30 жылдың аяғына дейін ауыстырылады. Жалпы осы алсақ, осы бағдарлама, мемлекеттік бағдарлама бойынша 1243 лифт ауыстырылды. Бұл республика бойынша өте жоғары көрсеткіш деп есептесек те болады. Еліміздің шығыс шекарасына жақын орналасқан Оранқай ауылы қаңырап барады. Тұрмыс тіршілігі төменде бастаған отбасылар табиғат әсем Марқа көл жағалауынан кетуге мәжбүр. Жаз айларында қорық аумағына келетін туристерді де көп кездестірмейсіз. Шығыс Қазақстан облысында бабалар ізімен экспедициясы құрамында жүрген тілшіміз Мирлан Алтынбек мәселенің мән-жайын анықтап көрді. Бір қарағанда жер жәннаты дерсіз. Өйткені мұнда тау да бар, тас та бар, тал да бар, көгал да бар. Өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай, ту сыртында тұрған 1400 метр биіктікте орналасқан көпшілік туристтің арманы Ерке Марқа көл. Бірақ өкінішке қарай Оранқай ауылында жергілікті тұрғындар саны жыл өткен сайын азайып жатыр. Оны біз бос қаңырап қалған ескі үйлерге қарабақ айта аламыз. Себеп екі ғана: инфрақұрылым мен сол баяғы жер болған жол жоқ. Ал бұл ішкі экотуризмнің дамуына кедергі келтіретіні сөзсіз. Жергілікті тұрғындардың сөзіне сенсек, ауылда небәрі 100-ге тарта үй қалыпты. Бірақ оның жартысына жуығында адам тұрмайды. Кейбір көшелерінде тірі жан жоқ. Есесіне үйін сатып жатқандар көп. Аулада ойын баласын көрмейсіз. Өйткені мұнда балабақша түгілі, мектеп жоқ. Бұрынғысын апатты жағдайына байланысты биыл сүріп тастаған. Жаңасы қашан салынатыны белгісіз, дейді ауыл тұрғыны Сағынбек Дөкеев. Жегілмесіндер жүре алмайды. Тау тас. Тас бәрі, жолдың бәрі тас. Одан кейін мына шұқол мәселесі міне. Шұқол жауып тастады, мини центр деген бар, соған апарды, бірақ нығап тастады. Балаларды қай жерде оқытатынымызды білмей жатырмыз. Жаңасын былтырдан бері салып беремін деп келе жатырмын міне. Әлі жоқ міне, жоқ. Азынаулақ малы барлар ғана қалған мұнда. Кейбірі баспанасын қыдырып келген туристерге жалға береді. Мәселенің жай жапсарын Күршім ауданының әкімінен білдік. Мектеп бойынша қазір типовой проект жасалып жатыр. Жасалады 100 орынға. Мектеп енді жаңағы проектісі, типовой проектісі бітсе, биылғы жылы, келесі жылы ол салынады. Нақты салынады келесі жылы. Бұрынғы Теректі ауылы, содан Марқакөл ауылынан Ақжайлау ауылының ортасы кем дегенде 1 миллиард ақша керек. Ол 32 шақырым. Ақжайлау мен Оранқай аралығы 36 шақырым. Жол талғамайтын көлікпен өтудің өзі 1000. Ал бұл елді мекеннің таулы аймақта орналасқанын ескерсек, әр бұрылысы қауіпті. Әкімнің айтуынша, оны жөндеуге тағы шамамен 1 миллиард теңге қаражат қажет. Жоба карантинге байланысты тұралып қалған. Жергілікті бюджеттен қаражат бөлінген кезде ғана мәселе қолға алынады. Жалпы халық арасында Оранқайка атауының шығу тарихына қатысты әр түрлі пікір айтылады. Бірақ өкінішке қарай көпшілік қалмақ тілінен алынған, дейді. Жиғангез Сапар Ысқақовтың айтуынша, бұл әсте қате ұғым. Оранқай деген сөз қайдан шықты деп
tekstere kelgen vaqtında biz tarixtan biletimiz birinchi Rashid ad-Din buna arabtan qalımı sonun jas ketgeni bar. Urunhayda ol jerlikti tayfalarga jatkızat. Olar köbüne Tuba Respublikasına turat. Olar türk tilis xalqlar. Bu arada turgan tayfalar olar da türk tilis tayfalar sonmen esepteken vaqtında bu arada bizdin babalarımız turgan. Babalar izmen ekspedisiyası endigi saparın Almaty oblasında jalgastırat. Meyirlan Altınbek, Qoanish Qojabekov, Xabar 24, Şığız Qazaqstan oblasından. David Dikterev туған жеріне жетті. Паралимпиада ойындарының жеңімпазын Көкшетау қаласында достары, туыстары және жанкүйерлер күтіп алды. Чемпионға лайық құрмет көрсетті. 25 жастағы спортшыға облыс орталығынан 3 бөлмелі пәтер мен су жаңа көліктің кілтін табыстады. Ал Давид болса, жеткен жетістігіне тоқмейілсімейді. Атбасар қаласында жаттығу жұмыстарын жалғастырып, алдағы байрақты бәсекелерге дайындаламын дейді. Айта кетейік, жерлесіміз пауэрлифтингтен 54 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде қарсылас шақ келтірмей чемпион атанды. Прекрасные эмоции домой вернуться. Өз үйіме оралғаныма қуаныштымын. Жақын адамдардың қолдауына не жетсін, өте ризамын. Бапкерме және айналамдағы басқа да адамдарға алғысым шексіз. Әзірге айтарымыз осы, дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.